Кынақшы болсын, сіз жаңы ұқлан кезілі беруіне қарайсыз түзілі эфирді әні мен жаңы Разлан Мариян Бардрама. Беруіні алында бек маған албақ қысқа қалда шағыр етімі. Дағыстанда терроризмге қажау комитетінің жиылу өткенде аңа қатышқалы бұл сорула байламы оны ұла зілегенділі мадарла қарағандыла. Прохладнадағы Ленин орденлі ремонт механикалы завод кесені жәшау жолында жаңы ызыны белгілеп ішіні күчілей, тышқыралы промышленность предприятия лабалада байламлық жүрте айнумы жолына чыққанды. Қабартымалқарыны басшысы Арсен Каноков Дағыстанда Милет терроризмге қажау комитетінің жиылуын ішіне қатышқанды. Анда терроризмге қажау күреш бардырулба байламы сорула сүзілгенділі. Округта ол жұмышлан тамамлау жаны бұлай етілерге керек мадарлаққа қарағандыла ойымларын білдіргенділі. Жиылуға Россия ФСБ құлықны басшысы Александр Бортников, Россия правительство антаматасына екеншісі, президентіне Север Кавказ федерал округта дайым келішісі Александр Хлопонин, ішішле жанубла министр Владимир Колокольцев та қатышқандыла. Александр Бортников найтханына көре терроризмге мамалық чыға ұмлабла күреш бардырған кезуде, күч амалабла бірге профилактика терроризмге қажау комиссиялан себеплігі да ұлғыма ғана тұтарға керек болықты. ФСБ құлықны басшысы банд подполиені санына кергеліне амалаға тірі болышылық жалчытқаланы, ол терісі жолдан қайтарға сауытланған қазауатыны қойып, власт органлаға кесе разылықларыба келселі, түз болуғын даңылатырға, лаға мамыр жешауға қайтырға болшырға деп құралған енші комиссияланы мағаналарын үсінден де айтықанды. Жилуда бір қауым сору асламы информация орғаланын келечілер қатышмай өткенді. Бүкілді Пятигорск шахарда Машук 2012 деген атлы жәш төлі форум бардырлады. Әншеклерінде түнені қабартымалқарыны күні өткенді. Машукны қонақлары бұл түбешірге Иван Гертердің басшылығында правительствалы делегацияда барған еді. Иван Гертердің басшылығында барған қонақ қауым лагерде тұрғалан жәшаулар бұл шағыр елінгенді жәш адамла бұл ұшақ әткенділі. Машукта қабартымалқарны күні бек аламат құралған еді милет ашазық, маданият байлық бұл шағыр елінгенді оң берілген еді форума қатышқалаған. Қабартымалқарны күні Машукта қалай өткенін үсінден жаңылықланы 14 саат 30 минутта орыс тілде барған берулерінде білдірлікпіз. Бүгілікті прохладнадағы Ленин орден атлы ремонт механикалы завод кесіні жәшау жолында жаңы ызыны белгілейді. Қабартымалқарыны бек ерттегілі предприятияларынан бірі ремонт механикалы завод бұ сағатта заман ізілеген продукциян чығарады, ол ішіні бүтін күчілей, тышқыралы промышленность предприятиялабла байламлық жүрте барады. Прохладнадағы ремонт механикалы заводның еші бірінші күнінен башлап, қыралыны халқ мүлкін айнытуға себеплі кеткенді. Ел мүлік техникаға башқа промышленность бөлімлеге де бек керекілі ұлауыны прицеплен ішілеуді бұ завод бір кішіге де алтшылық бермегенді. Бұ сағатта да Ресейіне агролизинг бірге өбілі тыңылы байламлықла іштап құрап, қыралыны көп жерлерінде қайырланылған прицеплен шығарадыламында. Жаңы іш неді де 8-е тұшқыралы предприятиялдан бірлері білек келішіп, анда шығарылған ұлауыны прицепіні мұнда шығарыша оңла құрауды. Аллай продукция Ресейде бір жерде де жоқты. Проектіні үсінден бұттоқалықлар қаздырып Москвадады. Гарантияны қачан болуын 6-шы айталмайлы қағытларымызға қарай құралды. Но аңғала қарамағалда біз банкыларға сөйлесіп сөз алғанбыз. Бұл айын ақырына өзі банкылар бізге ашқа беріп башыларық тұра. Польшаны жаныблава аңыда сақламағалда прицеплері үсінден ала еткен прицеплері детальлері бұла запчастылары бұла бері келтіріп, мұнда кесіміз жиіп, кесімізді атып бұла ала сатарықпыз. Ол дисклені үсіндені оборудован, яны цехлені заттаны ұстанавит еткенше, біз, к сожалению, дисклені бұпысқа етіп башта ялық түйбіз. Ну, планировать етеміз, екінші жылы ортасына уже алаңында шығарып башларға. Ронар атлы Польшалы заводының прицеплерін бұсаты Европада бек бағалы көреділі аланы бізде прахладына да шығарып башта салауа ол бек ұлыма ғаналы ішке саналықты. Тұтқучылы ұлы оңа керекілі дискіле де заманға тейшілікті шығарылықтыла. Қабартымалқар ол производствода монополист болықты. Заводта іш бұсаты аман бармайды жаланда июль айға оқына 18 миллион сом бағасына заказлары барды. Август айға 10 миллион сомға. Біз бұсаты стабильно шығып башлағанбыз. Росагролизинг біле бір жыл айналған жұмысшымыз, әнді договорда әткенбіз, бастапшықта болғамыз, Росагролизинге ол дебек қиын ішетті. Бүгін заказларымыз да барды, қарайдан бір 15-20 миллионға стабильный заказымыз барды.
Атмырзалан Исмайлан, заместитель Гайлан Шамиль, башка таматалада, тутхан жилерне бек сақты, улы көлі болмайдыла. Республика долкуна бек куралу лутынылы ишлеген заводлан санында, ремонт механикалы завод айнуну жолындады. Келер жылны ортасында жаңы продукция чығарылып башлясауа, хал бүтіні геленіркті. Начикты низам сақлаучы органлада шлеге лентеді, еркенліксіз іш бардырған ойын залын жапхандылан. Коррупция, кажау кереш бардырган экономика жанула коркусузлук жанула ишлеген управлениян келечилери бардырган тинтүү ишлеген себебинен начикта ногма фатла орамда орналган үйлөдөн биринде 19 ойын автомат сыйрылганды. Алан ээси бусагатта законга тийиштүү жоопкулукка тартылганды. Низам саклаучулар бул залланы жабуула байламыл ишлени андан ар бардырлыкларын билдиредиле. Усталыкларын сынайын Алчыкты МЧС кулукуну Шымал Кавказда бөлүмдөрүнүн келечилери эришкен деле ачык эришүүнү кезүүндө алчылана атлары белгилүү болганды. Эришүүлөрүн кезүүндө куткаруучулар кесилердин хунерлерин усталыкларында көп жанула көрүүстүрүүлөр болганды. Эришүүлөрүн акырында белгилүү болгонча биринчи жерге Карачай Черкес Республиканын куткаруучулары чыккандыла, экинчиде Кабартым Алкар, үчүнчү жерде Дагыстан, Хурлахалла Москвада финал эришүүлүгө катышырыктыла. Куанчылы Хапар Тиляна Артур каратеден дүния чемпиону болганды. Ол Куанчылы Хапар Псуатта Японияда өткен эрешүлөдөн келгенди. Ол Россия жыйымдык калмы саанда 80 кг ауырлык категорияда хорлаганды. Биздин берүүбүзгө бөлүнгөн заман бошалады. Акшы күлү болгус тамлак күнү жаңылыклары бул 11 саат 40 минутта саклайма. Бүгүн Кабартым Алкарда күн булутлу булачыла турлукту жаун жаварыктан Зульск районунда 21-23 градус, Миңгитау түйрөсүндө 14, Тырнаузда андан жылыраакта 16 градус белгиленеди. Баксан Чегем Нарткала шаарларда 23-25, Майский эң прохладнада 25-27, Теркемлескен районунда да алай, Кашкатауда 22-24 градус, Республиканын Ара шаарында Нальчиктеде бүгүн 24-26 градус белгиленеди. Thank you.